Я понимаю глобальное гражданство как развитие. Целое единое общество. Being the citizen of the world. Чиндык. Это толерантность. A member of global community. Достык. Жерде өмір сүрге қабілетті дәрежеде біздің болашақ ұрпақтарымызға жеткізу. Единство. To behave globally. 2017-2018 оқу жылдарында оқушылар арнайы апталықтарға қатысып, сол апталықтарда белгілі бір тақырыптарда өз ойларын пікірталас алаңына айналдырып, сол жөнінде пікір алмасқан болатын. Победители различных мероприятий, олимпиад, людей, кто добился высоких результатов в стенах этой школы, отправляют за границу. Our shining acts in the morning, we now have a program where we teach our children some concept of global citizenship. Әрбір шаңыраққа жаһандық азаматтық жөнінде постер салуға тапсырма берілген болатын. Және мектебімізге қонақтар келген сайын ол постерларды таныстыру арқылы жаһандық азаматтық идеясын таратуға үлесімізді қосқан болатынбыз. Неделе языков и также ученики знакомятся с культурой и со странами этого мира. Great example of promoting global citizenship in our school is a model of United Nations. Жоғары сынып оқушыларына ғаламдық перспективалар мен жобалық жұмыстар атты пән өтеді. Бұл пәнде біз ғаламдық мәселелерді талқылап, олардың шешімін іздейміз. Жалпы, қазірде әлемге әсер етіп жатқан көптеген өзекті мәселелер бар. Бірақ та олар тек қана бір ұлтқа, бір мемлекетке ғана әсер етіп жатқан жоқ. Түгелдей адамзатқа әсер етіп жатыр. Яғни сәйкесінше, бұл мәселелерді тек қана адамзат болып біріккенде ғана шеше алады. Глобальное гражданство сплочает людей с разных уголков мира. Культура разных стран может помочь нам в развитии, помочь нам стать лучше. Someone's problem at the end of on the corner of the world somewhere. You might think that it will not affect you. Бір ғана ұлт пен емес, бірге жұмыс жасайтын әріптестермен де бірге байланысуды үгіттейді. Яғни ол адамдардың ойы осы, мысалға Қазақстан туралы ойы қандай, немесе белгілі бір ұлттық құндылықтар туралы. Яғни ол адамдар бір-бірімен байланысу, яғни соның өзі бір қарапайым дүниелердің өзі бір ғаламдық байланысқа әкеледі.